ТВ арнасы ұсынған бағалы сыйлықтар таусылған жоқ. Арнамызда апта сайын ұйымдастырылатын ойынға қатысып, сұрақтарға дұрыс жауап берген тағы бір жеңімпаз анықталды. Толығырақ келесі сюжеттен білейік. Бұл жолғы жеңімпазымыз үш баланың анасы, үй шаруасымен айналысатын Эльмира Султанова. Мамандығы мұғалім Эльмира арнамыздан «Мың бір түн» телехикаясын жібермей көретін көрерменнің бірі. Осы сериалға қатысты викториналық ойынға да қатысып, сыйлық ұтып алған жайы бар. Ол өткен апта 4 сұраққа дұрыс әрі бірінші жауап беріп, 500 көрерменнің алдын орап кетті. «Мың бір түн» телехикаясын бұрындары көргенмін. Сіздерден де осы көп болды. Көріп жатырмын. 3-4 апта болды осы қатыстым. Соңғы аптада мен ұтып алдым. Кешкісін телесериалды көріп, сұрақтардың шығуын күтіп, қалай сұрақтар шығады, бірден жауап бердік. Сол арқылы енді ұттым деп ойлаймын. Түрік телехикаясынан бөлек Эльмираға өзге де сериалдар мен арнамыздағы қызықты бағдарламалар да ұнайды екен. Мен сіздерде Шопыр қыз, Хедлайнер, Ашы шындық бағдарламаларын көремін. Телехикаялардан ең жақсы көретінім Жумонг, сіздерде қазір болып жатқан Мың бір түн, Гуаулетінің шежіресі. Менің 3 жасар қызым бар, аты Жаннұр. Сіздердің Врумис, Минифорс мультфильмдерін өте жақсы көреді. Қонағымызға сыйлықты тарту еткенімізде оның қуанышында шек болмады. Сондықтан, құрметті көрермендер, сіздер де ұтыс ойынына қатысып, жүлдегер болуға асығыңыздар. Ол үшін дүйсенбі мен бейсенбі аралығында 20:00-де арнамыздан көрсетілетін «Мың бір түн» телехикаясын тамашалап, сұрақтарға жауап беріңіздер. Әр апта сайын анықталатын жеңімпаз француз үйінен хош иісті әтір ұтып алады. Құрметті көрермендер, «Мың бір түн» телехикаясын тамашалап, сыйлықтар ұтып алыңыздар. Мен өте қуаныштымын. Хит ТВ телеарнасы, сіздерге үлкен рахмет. Гүлайна Ақсұңқар, Руслан Хасанов, Хедлайнер.